отандық машина жасаушылардың әлеуетін көтеру керек. Бәсекеге қабілетті, шетелде сұранысқа ие тауар өндіретін мекемелердің санын арттырған ләзім. Бұл туралы бүгін қазақстандық қамту мәселесін дамытуға арналған жиында айтылды. Алқалы жиынды ашқан премьер-министрдің бірінші орынбасары Серік Ахметов дәл қазіргі қазақ үкіметінің алдындағы мәселелерге тоқталды. Машина жасау саласында біздер Германия, Жапония елімен тайталаса алмайтынымыз анық. Сондықтан негізгі күш ішкі нарықты қамтуға бағытталу керек деді. Сонымен бағындыру керек негізгі 5 саланың тізімі ұсынылды. Оларға алдымен мұнай-газ секторына жабдық жасау, теміржол көлігін жаңғырту, тау-кен және ауыл шаруашылығына қажетті машиналар шығарып, электротехникалық құралдар өндіруге көңіл бөлінбек. Биыл жылға жоспарлап отқанымыз біз тағы да сол 120 миллиардқа дейін отандық жаңағы өндірістер сондай салада өнім шығаруға жоспарланып отыр. И бұл салада не ғұрлы біздің отандық жаңағы кәсіпкерлер, отандық өзіміздің мекемелеріміз машина жасау саласында өнімді көбейтсе, тек қана өнімді көбейтпей, оның сапасында бұлай айтқанда биік болса, онда импорттың кірісі де енді азайып бастайды ғой. Азайып та жатыр.